Жеңіс күні қашанда қасиетті мереке, бұл күні еліміздің барлық өңірінде айтулы іс-шаралар болады. Соғыста қаза тапқан ата әкелер аналарымыздың рухына тағзым етіп, Құран бағыштап ерлігі дәріптеледі. Осы орайда Алматыда қандай іс-шаралар болатынын тілшімізден білсек. Дәл қазір Гүлмарал Қорғасбай тікелей байланысқа шығады. Панфилов саябағында екен. Дәл қазір білейік, ол жақта не болып жатыр. Гүлмарал, сәлем, қалайсың? Мереке құтты болсын. Қайырлы таң көрермен, қайырлы таң студия. Мереке құтты болсын. Саған да құтты болсын. Жеңіс күні құтты болсын деп айтамыз. Рахмет. Саябақта не болып жатыр, қандай іс-шаралар өтіп жатыр? Мен бүгін 1942 жылдың 5 мамырында Ұлы Отан соғысы жылдарында Мәскеуге бет алған фашист танкілерін тоқтатқан Панфилов дивизиясымен алматылық батырлардың құрметіне атауы берілген 28 панфиловшылар саябағына келіп тұрмын. Мұндағы атмосфера нағыз мерекелік, мүмкін сіздерге де білініп тұрған болар. Адам қарасы да аз емес. Қазір 9:30-да мұнда мәңгілік алауға гүл қою рәсімі өтеді. Сағат 9-дан бастап қазір ардагерлер осында келіп, арнайы шақырылған қонақтар келе бастайды. Сонымен қатар отанымды қорғаймын деп опат болған батырларды да 1 минут үнсіздікпен еске аламыз. Қала әкім Ерболат Досаев та осында келіп, қала ардагерлерімен бірге мерекені тойлайды деп айтсақ та болады. Сонымен қатар қазір байқап тұрғандарыңыздай менің оң жағымда шатыр тігілген ардагерлерге арналған қазір сонда концерт өтеді. Осы концертте Василий Третьяк, Диана Макина өнер көрсететін болады. Және де саябақтың шығыс бөлігінде арнайы сахна қойылған, онда қазір сағат 10-дан 12-ге дейін мерекелік концерт өтеді. Роза Рамбаева, Толқын Забирова, Нағима Есқалиева сынды өнер жұлдыздары өнер көрсететін болады. Тамаша. Бару керек екен ғой. Айтулы, дұрыс айтасыздар. Барлық алматылықтарды осында шақырамыз. Тамаша, бізде барша көрермен. Расымен, онда қазір адам қарасы көп. Байланыс айтулы мерекені атойлап атап өтеміз сол үшін, бейбіт өміріміз үшін, және сонымен қатар жарқын болашағымыз үшін ардагерлерге алғыс айтамыз. Баршаңызға жеңіс күні құтты болсын дейміз. Жеңіс күні құтты болсын. Көп-көп рахмет саған, Гүлмарал. Кермет ақпарат бергеніне, қымбат көрермен, уақыттарыңыз болып жатса, атмосфераны бізге сезіндірген үшін көп-көп рахмет. Таңғы студия бағдарламасының барлық шығарылымын осы жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.